Efirde Dağıstan Radyosu. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгерітуші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. Дағыстан правительство председателі Артем Здунов алды соғыстық округ командующий Александр Дворниковпан Каспий флотилиясын перебазирование сұрауларын ортаға салып қарағандар, ой маслағатлар еткендер. Дағыстанға келген заманында генерал-полковник Александр Дворников премьер-министр Артем Здоновпан бірге Каспий флотилиясы ерлескен объектлерін қарап шыққандар. Олар перебазирование сұраулары қалай шешіле тағанын ортаға салып қаралғандар. Каспий флотилиясының соғыстық су жүшілерін турақ меканман қанығатлау үшін қайда шаралар көріле тағанын ашықландырып алғандар. Махачкала, Каспийск, Қарабудакент район администрацияларыман құрылыс үшін жер учасықларын беру, оларды инженер-техникалық қанығатлау еріқларына қосу мәселесі шешіліп алынған. Өткен жыл Россия Федерациясының қоршалану министерствосы Каспий флотилиясы Астраханнан Каспийске перебазирование болаяғын білдірген еді. Планға көрі 2019 жыл кемелер үшін базирование ерінің құрылысының бірінші кезегі бітпеге қаралады деген тоқтастыру да бар. Регион бойынша Россияның ФАС управлениесінің баспа службасы білдіргендей, Дағыстан таможня начальнигі Руслан Яхяевқа қарағанда білдіру бермегені үшін административлік ісі көтерілген болып көрінеді. Дағыстан таможня әрекетіне шағыну Монолит Строй ООС-ынан түскен болып көрінеді демеге керек. Дағыстан Республикасының правительство председателі Артем Здунов Дағыстан Республикасының білдіру байланыс массалы коммуникация министерство коллективіне министрдің яңы кезек заманға борышын толтырушы Сергей Снегуровты көрсетіп алған. Снегуров өзінің сөзінде енден армағанда сосы министерствода бәрде есаптар коллега Галина Йосықта шешілеген айтып озған. Тек құлық пайдалы болмаға керек деген ол. Білдіру заманында халыққа етпеге керек, оларды айтпайда болмайды деген ол. Бір оқ заманда ол коллективке онымен қосылып істемеге, яуақлы тұтпаға керегін де айтып озған екен. Табасыран районының Сүртіла ауылында 1 сентябр күніне яңы мектеп іске кіріспеге керек. Район басы Алаудин Мирзабалаевтың айтуы бойынша мектеп меканы заманында ісіне кіріссін үшін яваплы әдем бар. Районның білімлендіру управление начальнигі Али Магомед Казимов. Ол жұма сайын район басына мектептер яңы оқу жылына қалай әзірлене тағаны ақында білдіруін етеді. Мектептерге ремонт жүрілісі, қайсы мектепте не шақлы бала болаяғы, спорт меканларын ремонт ету сондай басқалар ақында. Яңы мектепке жол құрылысы етілмеге қаралады екен. Сабатлы болған су өткерілейік. От суден қорқынышсызлық сақтанаяқ. Сигнализация үйретілейік. Қысқаша районда 1 сентябр оқу жылы егі болып басланмаға керек, оға да бәрі әлілер бар екен. Дөртінші ағыстан алып қайбір россияншылар яшабы үш кереге баға болады демеге керек. Ол яйдың соңғы айында болады, 4 ағыста. Сондай закон проектіне Путин өзінің қолын басқан. Владимир Путин айтқан яшаушылардың яшау әлі өсіегі көплеген документтердің түрленісіне баға өсуден басланады демеге боламыз.
Rasyançılardın iyi komfort yaşavu baha oltırada. Aytpağa aydov ıhtarlar beru üşin gos poşlina 3000 manet yana avtomobildi registrasiya etubu üç körege kötörülüdü. Türlönüstür zagram pasportka da tiyedi. Zagram pasportka gos poşlina endigisi 5000 manet aldım olsa 3500 manet bolgan eken. Balalar zagran pasportka gos poşlina 14 yaşına deyim 2500 manet boladı. Aldım olsa 1500 manet bolupdı. Aşı gos poşlinaları nege ösedi ekendir? Yağın esilli dokumentlerde Kırgızstan'a yiberilgen bütçetti kompensasiya etu deydi. Navalak rayonunun Şüşinski Orta Mektebi'nin 9-cı klas okuşusu Miyasat İsayeva "Senche birinci süyüm" деп Rusya yürüğü mutmayak деп atalgan savlarasılı konkursa yenüşü bolgan. Yaratuşuluk bazlası Alexander Pushkin'in yaşav em yaratuşuluk yoluna bağıslangan. Savlayı 92 yenüşü bolıptı. Savga tapşuru Boris Yeltsin atındağı Prezidentlik bibliotekasında şatlıklı halde ötkörülgön bolup görünedi. Dünyada eñdi uzun kıyar. Angliya'dan Derbiş degen grapsvasının yaşavşısı 75 yaşındağı Ragbir Sanger degen yası ükün aşklandırat anketti Duvadın küşümen dünyada en uzun kıyar östürülüdü. Onun uzunluğu algı zamana 129 santimetre eken. Bu kıyar Guinness kitabına kirgen kıyarlardın bärisinden de ükün en uzun. 2011 yıl Uels yerinde uzunluğu 107 santimetre bolgan kıyar östürülgen. Ol dünyada en uzun kıyarı bolgan eken. Derbiştin kıyarı əli de ösüğün bardıradı degen toqtastıru da bar. Endigisi kıyar tolu kepti, bizse Sili Yasikon onu Nettingeme kalasındağı Sikski hramga akateyek em dua etüşlerini kesip paylayak. Onun urluğun ol kerek tilga kaldırmağa mırat eti deydi toqtastıru da bar. Biz соңғы хабарларды бердік.